Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін сіздерменен алдыңғы дәрісімізді жалғастырамыз. Бүгінгі дәрісіміздің аты шығарылатын мәліметтерді форматтау, мәліметтер енгізу. Бүгінгі қарастырылатын сұрақтарымыз printf функциясы шығарылатын мәліметтерді форматтау, мәліметтерді енгізу, кодтарға комментарий беру, программа кодын қарастыру. Қазір сіздермен мен демонстрация жасап қояйын, яғни қарастыратын сұрағымыз осындай. Ары қарай print функциясы. Жалпы бұл Python тілінің ең жиі қолданылатын функциясы. Тілдің құрамдас ішкі стандартты функциясы. Print тырнақшаның үстінен соған sans text деп жазуға болады да, print another text тағы сол сияқты. Бұл Python 2.7 версиясында болса, ал 3.6-да тырнақшаның ішіне алып, тырнақшаның ішіне біз керек қажетті текстімізді жаза аламыз. Ары қарай, мысалға, print тың ішіне жақшаны ашамыз. Одан кейін барып тырнақшаның ішіне кім маған өтір тырнақшаның ішіне 1000 теңге бере алады екен, өтір сеп тең болады тырнақшаның ішіне дәл қазір, өтір энд тең болады тырнақшаның ішінде сұрақ белгісі деп келесі. Міне, егер де принттің ішінде осындай хабарлама беретін болса, онда біз нәтижесінде кім маған өтірден кейінгі келесі жалғасып шыға береді, дәл қазір 1000 теңге бере алар екен. Ары қарай, енді мәліметтерді шығару форматтары қандай? Сіз шығарылатын мәліметті дұрыстап рәсімдей аласыз. Оны қалай істеуге болар екен? Оның бірінші тәсілі бар. Бірінші тәсілі, мысалы алайық, мысалы name дейік, name-ді азат деп алайық, иә? Name тең болады тырнақшаның ішінде азат дейік. Print тырнақшаның ішінде тырнақшаға танысайық менің атым деп, одан кейін name-ді көрсетейік. Сол уақытта бізде консольда мына print осы фрагменттің нәтижесі ретінде танысайық отыр менің атым азат деген хабарламаны ала аласыздар. Ары қарай екінші мысал. Айтайық, name-ді азат деп алайық, surname-ді ғаниұлы деп алайық, иә? Name аты, сонымен фамилиясы былай айтқанда тегі деген сияқты. Енді print менің толық аты жөнім $S$S %S % surname name дейді. Сол уақытта біз нәтиже ретінде менің толық аты жөнім ғаниұлы азат деген хабарламаны ала аламыз. Үшінші мысал, аға мысалға 10-ды меншіктейік, бұға 20-ны меншіктейік. Print процент i және процент i қосындысы деп оны тырнақшаға алып қояйық. Тырнақшаның ішіндегі нәрсе өздеріңіз білесіздер, ол өзгеріссіз экранға пайда болады. Одан кейін мына жерде а мен бұның қосындысын шығаратын болсақ, онда мына жерде біз былай көрсеттік қой, процент i процент i деген, яғни мына жерде процент i-ға 10-ды береді, мына жерде 20-ны береді де, екеуінің қосындысын мына жерге келтіргенде 30 болады екен. Енді сонымен қатар келесі мысал, төртінші мысалды көрсетейік сіздерге. Бұл нүкте формат жақшаның ішінде көп нүкте әдіс. Осындай әдіс пайдаланатын болсақ, мысалға print жақшаның ішінде оқу болашақта бола ма нүкте формат деп алатын болсақ, пайдалы сендерге деп мына жерде біз фигуралық жақшаның ішіне бірді көрсеттік, оқудан кейін болашақтан кейін фигуралық жақшаның ішіне 0-ді көрсеттік. Сол уақытта экранға сіздер оқу сендерге болашақта пайдалы бола ма деген хабарламаны ала аласыздар. Сендерге деген мына жерде бір болып тұр, пайдалы деген мына жерде 0 болып тұр, иә? Ары қарай енді мынандай тапсырма. Форматтағы мына процент таңбасы жайлы айтатын болсақ, ол мынандай. Егер процент деген i тұратын болса, ол integer, бүтін сан дегенді білдіреді. Егер d тұратын болса, ол signed int decimal, яғни таңбалы ондық санды білдіреді.
си тұратын болса character, таңба символ дегенді білдіреді. F тұратын болса float, нақты жылжымалы нүктелі сан. S болатын болса string, сөз тіркесі, строка тіркес болып саналады. Енді келесі мына слайдымызда біз осы процент таңбасы арқылы түрлендіру кестесін көре аламыз. Яғни D бұл таңбалы ондық сан, I дегеніміз таңбалы ондық сан, O таңбасы сегіздік сан, U D таңбасының бұрынғы ескі эквивалентті, яғни таңбалы ондық сан. Кішкене X, кішкене әріп төменгі регистр, таңбасыз 16-лық сан, үлкен. Бұл таңбасыз 16-лық сан, бас әріптер, жоғарғы регистр, Е кішкентай жылжымалы үтірлі экспоненциал формат кіші әріптер, үлкен Е бұл жылжымалы үтірлі экспоненциал формат бас әріптер, кішкене F бұл жылжымалы нүктелі ондық сан форматтары, үлкен F бұл жылжымалы нүктелі ондық сан форматтары. Кішкене G алатын болса, егер дәреже 4-тен артық болса, және немесе дәлдігі төмен болса, мына кішкене E сияқты, әйтпесе кішкене F форматы секілді болады. Үлкен G, егер дәреже 4-тен артық болмаса, немесе дәлдігі төмен болса, үлкен E сияқты, әйтпесе үлкен F форматы секілді болады. C, бұл бір символ. Бүтін санды немесе символдардың бір жолын қалды. R, rare, бұл пайдаланып кез келген объектіні түрлендіреді. S, STR, STR-ді пайдаланып кез келген объектіні түрлендіреді. Процент ешқандай аргумент түрлендірмейді, нәтижесінде процент символы алынады. Ары қарай, біздер мәліметтер арасының ажырату символдарына тоқталатын болсақ. Тағы да келесі бір мысалды көрсетейік. Мысалға, жай бос орын таңбасымен бөлу. Принтте. Принт жақшаның ішіне жазайық. Бір тырнақшаның ішіне үтір. Екі тырнақшаның ішіне үтір. Үш тырнақшаның ішіне. Сол уақытта біз нәтижесінде бір, мына жерде бір пробеліміз бар. Екі, тағы пробеліміз бар. Үш деген мына принтте көрсетілген хабарламаны ала аламыз. Ары қарай, алтыншы мысал. Нүктелі үтір таңбасымен болу. Принт мысалға 1, 2, 3 деп септан кейін нүктелі үтір беретін болсақ, онда банағы жазған тырнақшаның ішіндегі біздің мәліметтеріміз 1 нүктелі үтір, 2 нүктелі үтір, 3 деп экранға пайда болады. Келесі басқаша мысалға, мына таңбамен де көрсету болады банағы үтірдің орнына. Онда мына жерде мына мысалымызда анаға алғашқы мысал, оның алдындағы мысалда біз нүктелі үтір көрсеткен болсақ, онда біз мына таңбасымен бұл банаға берген хабарламаларды айыра аламыз. Келесі мысал ретінде көлденең табуляция слэшті арқылы бөлу. Мысалы 1 слэшті 2 слэшті 3 дейді. Сол уақытта біз бөлеміз, әр мына сөздің арасына табуляция жасап баспалап береді да бізге экранға. Енді келесі жолдарға көшу үшін біз мына слэш n-ді пайдалансақ болады. Мысалы print 1 слэш n 2 слэш n 3. Сол уақытта бұл бізге 1 enter-ді басқандай, 2 enter-ді басқандай, 3 әр қайсын бөлік-бөлік жолға шығарып береді. Табуляцияда табуляция жасайтын болса, бұл жерде бізге не істейді, келесі жолға көшіреді. Ары қарай сандарды форматтап шығару. Енді қараңыздар. Форматсыз сан шығару мысалға GP жылдық пайда деп айтайық мысалға да, GP деп мысалға, ол бізде 5 миллион 450 мың болсын. Иә? Принт жылдық пайда GP деп жазатын болса, онда жылдық пайда банағы біздің санымызды экранға шығарып береді. Солай да? Енді айлық пайда дегеніміз, айлық пайда дегеніміз бұл банағы жылдық пайданы 12-ге бөлген деген сөз, әр бір айға байланысты тіркеу жылда, жылда бізде 12 ай бар. Енді принт айлық пайда AP деп келетін болса, айлық пайданы, онда айлық пайдамыз деген неге тең? Банағы 5 миллион 400 мыңды бізді 12-ге бөледі. Сол уақытта біз мынадай нәтиже алады екенбіз. Бұл форматсыз шығару. Енді форматпен шығару 2F формат спецификаторы бойынша. Яғни бөлшегі бұл бізде 2 цифр жазатын болады. Мысалға А деген санымыз
мынандай түрде болатын болса, 54.321 бүтін 10.789 деген саны беретін болса, егер де print формат A нүкте 2 F деп беретін болса, онда нүкте деген бізге 2 санды қалдырады, бөлшек бөліміне. Формат A бүтір нүкте 1 F деп беретін болса, онда нүкте деген 1 санды қалдырады. Егер 3 F деп беретін болсаңыз, онда нүкте деген 3 санды қалдыратын болады бөлшек бөліміне. Форматтен шығару E формат сертификаторы арқылы, яғни экспоненциалды сан. Бұл уақытта біз print формат деп банаға санымызды жазамыз, одан кейін E деп көрсетін болсақ, онда осы санымызды E-нің дәрежесі бойынша. Біздің жағдайымызда бұл бізде 5 нүкте, 5 бүтін болып кетеді де, ары қарай оның дәрежесін E қосылған 0,19 деп келеді де, E-нің 0,4 дәрежесі деп келеді де. Ары қарай 2 E деп келетін болсақ, егер де форматта онда 5,43 те E плюс 0,4 деген форматпен береді. Ары қарай санды форматтап шығару. Енді мысалға форматпен валютаны шығару. Бүтін бөліктің әрбір үш цифрын үтірмен бөліп жазу. Мысалға айлық табысты 3500 деп алатын болсақ, жылдық табыс дегеніміз не? Осы айлық табысты 12-ге көбейту деген сөзде, солай ғой. Жылдық табыс шығару. Сол уақытта біз егер де принт сіздің жылдық табысыңыз доллармен деп жаңағы форматын көрсететін болсаңыз, жылдық табыс 2F степ деп көрсететін болсаңыз, онда мына сіздің шығарған мәліметіңізден кейін санынан кейін нүкте де 2F деп қана нүктеден кейін 2 сан қалдырады, яғни бөлшек орынға тек қана 2 сан қалады екен. Форматпен шығару 10.2F форматтың спецификаторы. Яғни бұл ені 10 деген сөз, а оның бөлшек бөлігіне 2 цифр қалдырады деген сөз. Енді мысалы мынандай сан болсын бізге. А тең болады 54.321 бүтін 6789 деген сан болсын. Енді біз осы А санның мәні деп форматқа А 10.2F деп беретін болса, онда А санның мәні 54.321 де нүкте 68. Жалпы біз мына осы санға 10 орынды беріп отырмыз. Нүктеден кейін біз 2 санды қалдырып тұрмыз. 2F деп, яғни 68. Егер 3F деп беретін болсаңыз, онда мына жерде неше болады? Мына жерде 68-ге бізге 67-ден кейін 8 болғандықтан бізге оны дөңгелек деп тұр, иә? А мына жерде онда 6, 7, 9 болып кетеді. Ары қарай формат арқылы бүтін санның енін беріп, әрбір 3 цифрлы үтірмен бөліп жазу. Мысалға, бізге форматта мынандай сан берілген болсын, оны 14 түрді деп алатын болсақ, онда біз әрбір 3 цифрді үтірмен осылай бөліп жаза аламыз. Бұның еніне, яғни 14 сан беріп тұр, ал әрбір 3 санды үтірмен бөліп жазып тұр. Осындай мысалдарды өздеріңіз Python бағдарламасында, консолында тексеріп көруге болады. Ары қарай кеттік. Келесі программада санды валюта түрінде шығару көрсетілген. Енді мысалға бөлшегі бар нақты санды шығарайық. Мысалға amount due тең болады 5000 деп алайық. Monthly payment-ті біз бүтін amount due 12-ге бөлеміз, солай ма? Яғни әрбір айлық төлем monthly payment дегеніміз де форматқа шығаратын болсақ, 2F-тен онда бізде әрбір айлық төлем мынандай нәтижеге тең болады екен. Келесі, енді келесі программада санды валюта түрінде шығару көрсетілген. Бұл жерде бөлшегі бар нақты санды шығару. Мысалы, amount due 5000 деп алатын болсақ, monthly payment дегеніміз не? Оны бағанағы осы мәнді біз 12-ге бөлуіміз керек, солай ма? Яғни әрбір айлық төлем бізге, егер де мынандай monthly payment 2F деп көрсететін болса, онда бізде не болады? Онда мына санның бөлшек бөлігіне бізде мынадай 2 орын беріледі екен, иә? Яғни біздің әрбір айлық төлеміміз 416,167 доллар болады екен.
келесі программада санды валюта түрінде шығару көрсетілген болсын. Мысалы Манслпей 30 мың болатын болса, НЛП Манслпейді 12-ге көбейтеміз. Ол уақытта біздің жылдық табысымыз, но айлық табысымыз мынау біздің жылдығымызда, яғни НЛП-ді 2F деп үтір деңгейін 2F деп көрсететін болсақ, онда біздің жылдық табысымыз 360 мың нүкте 00 болады екен. Ары қарай кеттік. Енді сан өрісі енін көрсету. Бірінші жағдайда бағанағы консольға print жақшаның ішінде сан тең болады формат деп біз мына түрде көрсететін болайық. 12 үтір нүкте 2 f. Сол уақытта бізде қалай болады? Бүтін сандарды бізде мына жерде әрбір үш сан сайын бізде оны үтірмен ажыратып отырады да 2 f деп бізді бөлшек бөлігіне бізге мынандай екі санды қалдырады екен. Соңғы санды дөңгелек деп. Сонымен қатар егер де біз нүктемен көрсететін болсақ мына үтірді көрсетпей онда санның өз экранға қайта алады. 12345-те 68 деген сан шығады да 168 деген. Бұл сан өрісін сан өрісінің енін көрсету. Ары қарай бүтін сан енін көрсету. Енді формат функциясын бүтін сандарға да қолдана аламыз. Онда екі түрлі мүмкіндік бар. Тип көрсеткіш ретінде десимдік қолданылады, дәлдік көрсетілмейді. Мысалға мына жерде 123456 деген санда формасы шығаратын болса, онда біз нәтижесінде осы санды аламыз, иә? Енді осы санды үтір арқылы ажырататын болса, онда мына д-ның алдында шығарарда үтірді қойсақ, онда әрбір үш сайын оны бізге не істеп тұр, ажыратып тұр. Сонымен қатар ені 10 орынмен берілген болатын болса, онда өздеріңіз көрдіңіздер, мәселе жалпы мына санның алдына егер де сан толмайтын болса, онда оны бос орындармен, яғни пробелдармен толтырады. Енді бағанағы пайыз процент таңбасын шығару, иә? Пайыз процент пайыз таңбасын шығару үшін санның типін көрсететін F символының орнына бағанағы пайыз немесе процент таңбасын қою керек. Сағат 3 формат 0,5 үтір процент дейтін болсақ, онда біз нәтижесінде мынандай мәнді аламыз. 50 нүкте тағы сол сияқты нөлдермен процентті. Егер бүтін сан түрінде бергіміз келсе, дәлдігін 0 деп береміз. Онда бізде нәтижесінде мұны көріп отырсыз ба, дәлдігін 0 деп бердік мына жерде бүтін сан шығару үшін. Онда бізде 50 пайыз деп шығарып береді. Мына жерде біз оның бағанағы дәлдігін берген жоқпыз, сондықтан қанша дәлдігі бар соны шығарып берді бізге, да онда кілең нөлдер екен. Ал мына жағдайда бізде көрсететін болсақ, онда дәлдігін нөл деп онда алып тастайды. Ары қарай кеттік. Енді келесі тақырып, бұл бағанағы бұл принт баспалап шығару болып осыған дейінгі тақырыпшамыз. Келесі тақырыпшамыз ол бізде мәліметтерді енгізу. Енді мәліметтерді енгізу үшін input деп аталатын функцияны қолдануға болады. Мысалы а тең болады input қолданушыдан бір нәрсе енгізуді сұрамыз. Мысалы ол Python ішінде сөз тіркестерін стрим арқылы қайтарады. Келесі мысалда мысалға b тең болады row input қолданушыдан бір нәрсе енгізуді сұрамыз дейді. Мысалға ол Python 2 деген версиясында осылай беріледі. Ол да сөз тіркесін стрим қайтарады. Ал тағы да бір енгізу input арқылы b тең болады input қолданушыдан бірінші енгізуді сұраңыз Python 2-ден тағы сол сияқты енгізілген мәліметтер типін қайтарады. Енді қазір оған тағы мысалдар келтіреміз. Мысалға мынандай болсын бізге. Бірі тақтадан мәлімет енгізу. Мысалға input бір нәрсе енгізу деген сияқты, иә? Программа жұмысы тоқтатылады. Сол сәтте бір мән енгізіп enterді бассақ, жұмыс ары қарай жалғасады. Яғни сіздер бір нәрсе енгізіңіз деп жазып қойсаңыз, онда сіз бір нәрсе енгізуіңізді талап етеді. Бір нәрсе енгізіңіз деп экранға шығып тұрады, сіз енгізу керек. Сан ба, адамның аты ма, тағы сол сияқты да. Ол бағанағы біздің берілген бағдарламамыздың шартына байланысты. Ары қарай мысал айтайық. Name деп name тең болады input тақшаның ішінде тырнақшаға атың кім деп жазайық. Принтқа сәлем,
плюс неймберзе. Арғарай, жауап, input Python үйренгің келеме, я жоқ депті. Беретін болсақ, енді мына жерде кішкене if-ті қолданатын болсақ, if жауап иә деп, онда print, онда дос боламыз, программа құрыңыз дейді. Егер де жауап if жауап жоқ болса, онда print, онда қош болыңыз, үйіне қайтып кетеді. Егер де print не деп отырсын, тұр орнынан деп беруге де болады да. Сол уақытта атың кім бекен, сәлем бекен. Пайтонды үйренгің келе ме мысалға? Иә жоқ. Иә десе, онда дос боламыз дейді. Программа құрыңыз. Атың кім мысалға? Келесі сәкен дейді мысалға, иә? Сәлем сәкен. Пайтон үйренгің келе ме? Жоқ десе, онда қош бол, үйіне қайтып кет. Келесі мысалда мысалға, атың кім Түкен, сәлем Түкен, Пайтон үйренгің келе ме? Білмедім десе, не деп отырсың, тұр орнына деген жауап алуға болады да. Бұл сіздердің өздеріңіздің беретін жауабыңызға байланысты. Иә, жоқ, білмедім деген сияқты. Ары қарай, енді кодқа комментарияларды қалай қосуға болады? Кодқа комментарий қосу программалаудың бір жақсы тәсілі. Комментарийлер сіздің кодыңызды басқалардың түсінуін жеңілдетеді. Өзіңіз үшін де комментарий жазып қойған жақсы та, мысалға түсініктеме жазып қойған жақсы, мына жерде біз мынаны орындаймыз деген сияқты. Кодқа комментарийлер қосу үшін біз келесі тәсілдерді қолдана аламыз. Мысалға мына белгіні шарт белгісін, осы таңбадан басталатын комментарий жол соңында тұр. Немесе сөйлемдер үш жалқы тырнақшамен басталып, үш жалқы тырнақшамен аяқталатын күрделі комментариялар, олар бірінші болған тұратын түсініктеме мәтіндер түрінде болады. Ары қарай тағы да осы мысалдар қарастырайық. Мысалға бізге принтқа а деген санымыз 54321 болсын, 21 бүтін, 10-нан 6789 болсын. Енді мысалға принтқа біз а санының мәні тек форматта беретін болсақ, а үтір 10.2f деп. Иә? Яғни бұл не деген сөз? Бұл осы а санының бағанағы 54321.6789 деген санның ұзындығы 10 болады да, оның бөлшек бөлігі 2 сан ғана болады деп тұр. Ары қарай print формат, мына санды беретін болсақ, оның форматын 14 үтірді деп беретін болсақ, оның ұзындығы 14 цифрдан тұратын болады да, және олар үш сан сайын оның үтірмен ажыратады. Өзіңіз көріп отырсыз нәтижесінде акцияның мәні 54321.68. себебі біз мындай бөлшек бөлігіне 2f деп бердік, мына жетіміз дейтін дөңгелек деп алдындағы 8 болған соң 7 8-ге айналып кетті жетіміз. Одан кейін мына санды бізге үтір арқылы бізге айырып берсе, біз форматта мына жерде солай көрсетіп тұрмыз. Солай ғой. 14 ұзындығын 14 қылдық та, оның 3 сан сайын үтірмен айыратын болдық. Ары қарай келесі төмендегі нақты бөлшек сандарды нүкте бойынша туралап бір бағанға шығаратын бағдарламаның мысалын көрсетейік. Мысалға бірінші санымыз нум один 21.899 болсын. Екінші санымыз нум екі 3465.148 болсын. Нум үшінші 3.776 болсын. Иә, мысалға енді сандар ені 7 таңба қылып, бөлшек бөлігін 2 таңба қылады. Онда біз қалай береміз? Онда оны print формат бірінші сан үшін 7.2f деп береміз. Қалған сандарға да солай береміз. Сол уақытта біздің мына санымыз қалай шығады? Біз жалпы 7 орын деп тұрмыз. Көрдіңіздер ма? Алдындағы орындарға ол дейтін, егер де сан толық емес болса, онда оны немен толтырады? Онда бағанағы бос орынмен толтырады. Және нүктеден кейін 2f дедік, яғни тек қана бөлшек бөлігін 2 сан қалдырады. Мына жерде бізде 89 бар. 89 ана 9 менен бірге дөңгелектеп кетеді, 90 айналып кетеді. Мына жерде 14, одан кейін 8 бір. Яғни 5-тен жоғары болса, оның алдындағы санның дөңгелектен бір сан қосылады да, 15-ге айналып кетті. 776-мыз 78-ге айналып кетті. 3.778-ге айналып кетті да. Бұл сіздерге түсінікті болады деп ойлаймын. Ары қарай енді тағы да бір мысалдар қарастыратын болсақ, бүтін сандарды форматтау.
формат функциясы бүтін сандарды да форматтайды. Оның форматын жазудың екі ерекшелігі бар. Бірінші, тип көрсеткіші ретінде десимал жазылады. Дәлдігі көрсетілмейді. Мысалға мынаны форматтап жазатын болсақ, форматты деп та мысалға 23456 деген санды. Нәтижесінде мынандай сан шығады. Ал енді сол санның мыңдықтарын үтірмен бөлетін болсақ, мына онда дынның алдында үтір қоямыз, сол уақытта мына үш саннан кейін бізге үтірді қойып береді. Енді нақты сандарды пайыз бана процент түрінде форматтап шығаратын болсақ, мында F орнына тип көрсеткіш ретінде банаға пайыз, яғни процент символы қолданылады. Яғни бұл пайыз символы санды 100-ге көбейтіп, оның соңына процент, яғни пайыз таңбасын қосып жазады. Төмен мысал ретінде келтірейік мысалға. Print формат 0,5 тырнақшаның ішінде процентті көрсетеді. Сол уақытта нәтижесінде біз мынандай сан аламыз. Және дәлдігін 0 деп беретін болсақ, мына жерде көрдіңіздер өзіңіз, онда мына дәлдігі жоқ деген сөз. 0. Ешқандай дәлдігі жоқ, дәлдіксіз шығарып береді деген да процент. Так. Енді құрметті студенттер, сонымен мына бүгінгі айтылған дәріс бойынша сіздер print функциясын дұрыстап қолдана білуді үйрендіңіз деп ойлаймын, және мәліметтерді терең тақтадан енгізе алдыңыз деп ойлаймын. Сонымен бүгінгі біздің дәрісіміз аяқталды. Тыңдағандарыңызға көп көп рахмет.